Сәлем достар, ертегілер еліне қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге мақтағыз бен мысық ертегісін айтып беремін. Ерте бір күні мақтағыз бен мысық ойнап жүрген кезде мақтағыз айтады: мысығым жүр, мен саған сүт пен нан дайындап берем дейді. Мысық: бара бер, сосын барам дейді да мысығы. Үйдің төбесіне шығып кетеді. Мақтағыз оның сүтін дайындап үйін сыпырып жатқан кезінде бір мүйіз тауып алады. Ол мысығымен бірге бөліп жегісі келіп, терезеден бірінші рет мысығым дейді, мысығы келмейді. Екінші рет мысығым дейді, мысығы келмейді. Үшінші рет мысығым дейді, келмей қойған мысығының мақтағыз өзі мүйізін жеп қояды да, мысық келген кезде: не болды дейді. Сен келмей едің, енді мен мүйіз жеп қойдым дейді. Сол кезде: онда мен сенің сүтіңді төгем дейді да, сүтін төгеді мысық. Ал мақтағыз мысықтың құйрығын жұлып алады да, мысық жылап жүрген кезде бірінші сиырға барады. Сиыр, маған сүт берші дейді. Сиыр айтады: сен бірінші маған жапырақ әкеп бер дейді. Ол талға барады. Тал, маған жапырақ берші дейді. Сен онда маған су әкеп бер дейді. Мысық жылап жүріп алдынан бір қыздар шығады. Қыздар, маған су беріңдерші дейді. Айтады қыздар: сен бізге сағыз әкеп бер дейді. Ол дүкенге келді. Мысық: даяшы, маған бір сағыз берші дейді. Даяшы айтады: бізде жұмыртқа жоқ, сен бірінші маған жұмыртқа әкеп бер дейді. Ол тауыққа барады. Тауық, маған жұмыртқа берші дейді. Тауық айтады: ең бірінші маған сен жем әкеп бер дейді, тар әкеп бер дейді. Сол кезде мысық бір тышқан ұстап алады. Айтады: ініңде не бар дейді. Тышқан айтады: менің інімде тары бар дейді. Әкеп берші дейді. Сөзі тарыны тышқан әкеп береді да, олны тауыққа апарады. Тауық жұмыртқа береді, жұмыртқаны дүкеншіге апарады. Дүкенші сағыз береді, сағызды қыздарға апарады. Қыздар оған су береді, суды талға келеді. Тал оларға жапырақ береді, жапырақты сиырға келеді. Сиыр оған сүт береді. Ол мақтағызға әкеп береді сүтін. Сол кезде мақтағыз мысықтың құйрығын салып, екеуі бақытты болды. Сау болыңдар. Егер ертегі ұнаса, маған лайк басуды ұмытпаңыздар, және комментарий жазыңыздар, және маған жазылуды ұмытпаңыздар.